Біз бүгін сабынға қатысты бірнеше лайфхактармен бөлісеміз. Ол үшін еңізде осындай сабын қалдықтары болса, тастамаңыз дегіміз келеді. Оны пайдалана отырып, қазір сұйық сабын жасайтын боламыз. Ең алдымен үккіштен өткізіп шығамыз. Енді осыны ыдысқа салып, үстінен ыстық су құямыз. Осылай араластырған сайын қоюлана түсуде. Қалаларыңызға қарай эфир майы мен бояғыш қоссаңыздар болады. Мен мұнда бояғыш қосқым келіп тұрған жоқ. Дегенмен эфир майынан екі тамшы тамызсам деймін. Лаванданың есі шығып тұр. Енді осындай бос құтыға құямыз. Енді бізде соңғы әдіс, ол үшін сабын қалдықтары, эфир майы, жабайы көкнәр, сонымен қатар ыстық су, бос ыдыс, қағаз құты, сондай-ақ қайшыға жет болады. Бір келкі болған соң жабайы көкнәр мен эфир майын қосамыз. Енді осындай қағаз құтыны қалыңдығын өлшеп кесіп аламыз. Міне, осыны жарты сағатқа қойып кептіріп аламыз. Кепкен соң сыртындағы қағазды алып, сабын ретінде қолдансақ болады. Яғни қалған қалдықтарды біріктіру арқылы осындай бүтін иіс сабын шығардық.